Кешегі тәуліктер Шымкент қаласында 4 жол апаты тіркеліп, соның салдарынан 3 адам зардап шекті. Күндізі сағат 3-тер шамасында жол көлік оқиғасы Орынбаев және Майлы Қожа көшелерінің қиылысында тіркелді. Мұнда Volkswagen Golf және Passat көліктері соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, Golf 2-ші дәрежелі көше Орынбаев көшесінен, ал Passat басты саналатын Майлы Қожа көшесінен келе жатып, қиылыста соғысып қалыпты. Яғни, Golf-тің рөліндегі әйел Passat көлігін өткізіп жіберуі тиіс болатын. Она второстепенно выехала на главную, а Passat. Главная машина, главная дорога-то Passat-то выехала отсюда. Абырой болғанда адамдардың ешқайсысы жарақат алған жоқ. Оқиға орнына жедел жәрдем дәрігерлері мен полиция қызметкерлері келіп жетті. Сотрудники милиции отреагировали. Жертв нету, но моральный ущерб, конечно, машинам есть. Я хочу что сказать всем, кто видит меня, кто слышит меня, будьте внимательны за рулем. Бұл көшенің қиылысында бағдаршам жоқ. Дегенмен Орынбаев көшесіндегі көліктердің басты көше Майлы Қожа көшесімен келе жатқан жүргізушілерді өткізіп жіберетінін білдіретін жол белгісі тұр. Көлікті басқарып отырған азаматша осыны көрмей қалса керек. Жергілікті тұрғындар осы көшенің қиылысында жол апаты жиі болатынын айтады. Ал әзірше мына жол апатының салдарын полиция қызметкерлері тексеріп жатыр. Тағы бір жол апаты түнгі сағат 10 шамасында Ташенов көшесінің бойында орын алды. Мұнда екі BMW көлігі соғысып қалған. Жүргізушілердің айтуынша, біреуі көшенің бойымен келе жатқанда жолдың шетінде тұрған екінші көлік кенеттен шыға келіпті. Ол жолмен келе жатқан BMW-ны байқамай қалса керек. Соққының салдарынан рөлі бұрылып кеткен BMW-ның біреуі жолдың шетіндегі талға барып соғысады. Абырой болғанда адамдардың ешқайсысы зардап шеккен жоқ. Дегенмен көліктерге едәуір материалдық шығын келді. Қазіргі кезде оқиғаны полиция қызметкерлері тексеріп жатыр. Кентау қаласындағы жеке үйлердің бірінен өрт шықты. Бұл жайындағы сот хабар 101 кезекші бөліміне күндізі сағат 3-тер шамасында түскен. Оқиға орнына 3 арнайы техника мен 12 өрт сөндіруші шұғыл аттанады. Анық болғаны, қаланың шет жағасындағы үйлердің бірінің моншасы өртеніп жатыр. Қызыл жалын 25 шаршы метр жерді шарпыған. Құтқарушылар тез қимылдап, тілсіз жауды 35 минутта өшіріп тастады. Абырой болғанда адамдардың ешқайсысы зардап шеккен жоқ. Тілсіз жау көрші ғимараттарға да өтіп кетпеді. Қазіргі кезде өрттің неден шыққанын және материалдық шығынның көлемін жергілікті өрт сөндіру басқармасының қызметкерлері тексеріп жатыр.